Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық, студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріміз. Қазақстанда шектеу шаралары қайта енгізілді. Енді елде 14 күн карантин. Талапқа бағынбағандар айыппұл арқалайды. Қарекет қайырымдылық қоры тағы да бір отбасын баспаналы етті. Талдықорғандық көпбалалы ананың тауқыметі таусылды. Ерлігіне сай марапат. Ержан Баяхметовке Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің суға батқандарды құтқарғаны үшін медалі табысталды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев кесірлі індеттен айықты. Бұл туралы елбасының баспасөз хатшысы өзінің Твиттер парақшасында хабарлады. Менің жақсы жаңалығым бар. Бүгін елбасының коронавирустық инфекцияға тапсырған тесті теріс нәтиже көрсетті деп жазды Айдос Үкібай. Әйтсе де дәрігерлер кеңесі бойынша Нұрсұлтан Әбішұлы өзін өзі оқшаулау режимін әлі де жалғастыра тұрмақ. Енді елдегі эпидемиологиялық жағдайды бір шолып шықсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы да 1509 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 43 мыңға жуық. Оның 15 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 188-і көз жұмды. Қазақстанда 5-ші шілдеден бастап шектеу шаралары қайта енгізіледі. Ал карантин талаптарын бұзған қазақстандықтар айыппұл төлейтін болады. Жеке тұлғалар 30, ал кәсіпкерлік субъектілеріне 230 айлық есептік көрсеткіштен жоғары сома тартылады. Тиісті нормативтік құқықтық акті осы аптада қабылданады. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов айтты. 14 күндік карантиннің жаңа талаптары туралы елордалық тілшіміз баяндайды. Әзірше 14 күндік деп жоспарланған карантиндегі жаңа талаптар мынадай. Елдегі қалалар мен өңірлер арасына блокпостар қойылмайды, сондықтан ешқандай анықтама керек жоқ. Мемлекет басшысының тапсырмасымен осы айдың аяғына дейін емханалардағы төсек орын саны 28 мыңнан 42 мыңға дейін, ПЦР тесттермен қамтылу 30 мыңнан 39 мыңға дейін көбейтіледі. Өлім айтып келмейді, ал нәубет кезінде тығылып той жасаудың азаймауы үкімет басындағыларды да алаңдатып отыр. Әлем бойынша бұл індетті 10 миллионнан астам адам жұқтырып, 500 мыңнан астамы қайтыс болса да, біздің ел тығылып той тойлап, бетперде киюді әлде ұятсынайтындар да жоқ емес. Мысалға келтіретін болсақ, амбарларға тығылып той жасау, артқы есіктен кіріп қыз ұзату, аулаға той жасау, құдалық өткізу, ас беру, туған күн тойлау сияқты тағы да басқа шаралар толып жатыр. Оны оған өздеріңізде, көптеген азаматтардың өздерде куә. Осында әр шараның соңында кемінде 20-дан астам адам аурухана ішіне түсіп қаза болып жатқандары да мәлім. Алексей Цойдың мәліметінше, қазіргі күні жедел жәрдем шақырудың саны қалыпты жағдайдан 2 есеге артқан. Осы себептен де республикалық бюджеттің есебінен 807 жаңа жедел жәрдем көлігі сатып алынды. Көліктердің алғашқы партиясы 14-ші шілдеде Нұрсұлтанға, 18-і солтүстік Қазақстанға жеткізіледі. Қосымша 987 өкпені жасанды желдету аппараты, коронавирус инфекциясымен ауыратын науқастар үшін 59 дәрі-дәрмек түрі сатып алынған. Оған 138,8 миллион теңге жұмсалған. Кадрлық жетіспеушілікті шешу үшін медициналық колледждердің 112 түлегі де көмекке тартылып жатыр. До конца текущей недели в розничную сеть поступит 7000. Осы аптаның соңына дейін бөлшек сауда желілеріне вирусқа қарсы препараттардың 70 мың қаптамасы жеткізіледі. Ыстық түсіретін дәрілер, мәселен, парацетамол Қазақстан нарығына түсе бастады. Қазіргі таңда бұл препараттың нарыққа әртүрлі өндірушілерден 700 мың қаптамасы жеткізілді. Алдағы 2 аптада парацетамолдың тағы 800 мың қаптамасын жеткізу көзделген. Министр дәрі-дәрмекті шекті бағасынан қымбатқа сатқан үшін кәсіпкерлерге айыппұл салынатынын ескертті. Ал егер бұл заң бұзушылық қайтадан тіркелсе, дәріхананың лицензиясын тоқтатуға дейін шара қабылдаймыз деді. Естеріңізге сала кетейік, өткен тәулікте республиканың 1509 тұрғынынан коронавирус анықталып, 10 адам вирустан, тағы 20 адам пневмониядан қайтыс болған. Инфекцияның таралуы 2 апталық карантинде азаймаса, қатаң шектеу шаралары ұзартылады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан.
Коронавирус жымысқан дед. Адам ағзасына әсері алуан түрлі. Бірден сыр бермейді. Мутацияланып жатыр дейді мамандар. Ауру белгілерін бірден кәдуілгі жөтелден, суық деуден, тұмаудан ажырату қиын болып тұр. Осыған қарай дәрігерлер халықты сақ болуға шақырады. Женіл желпі ем қабылдап, денсаулыққа ат үсті қарау соңы өкпенің қабуына әкеліп соғуы мүмкін екенін ескертеді. Сондықтан денсаулығыңыздан қандай да бір кінәрат байқасаңыз, мамандарға хабарласып, кеңес алған абзал. Соңғы кездері мамандар коронавирустың симптомсыз түрі көбейіп жатқанын айтады. Осыған байланысты адам көп шоғырланған жерлерге бармауға, санитарлық қауіпсіздік шараларын қатаң ұстануға шақырады. Участковый дәрігерге хабарласу қажет. Өздігімен енді көп нәрселі дәрілерді ішуге қажеті жоқ. Ол белгілер басқа аурулармен де себеп болуы мүмкін. Сол үшін бірінші дәрігер қарағаны дұрыс болады. Қызуы көтерілгенде енді парацетамол деп айтамыз ғой, дәрі бар парацетамол 500 миллиграмм үлкен кісілер. Бірақ дене қызуы 38 градустан көтерілсе ғана қабылдауға жет. Көп жылғы тауқыметі таусылды. Қарекет қайырымдылық қоры жеті балалысы бар анаға баспана сыйлады. Талдықорғандық Жанар Айтбековаға үш бөлмелі үйдің кілті табыс етілді. Бұл республика бойынша 233-ші баспана. Жеті бала тәрбиелеп отырған Жанар Айтбекова осы үйде тұрып келген еді. Үйде байтуға келмес. Бұрынғы арман зауытының қираған ғимараты. Бір бұрышын паналап отыр. Көп балалы ана көп жыл пәтерден пәтерге көшіп, баспана тауқыметін көргенін айтады. Жанар Серікқұлқызының сенерде сенер ешкімі жоқ. Шын мәнде қайырымдылыққа мұқтаж. Ұзын құлақтан жағдайы қарекет қорындағыларға жетіпті. Өкілдері келіп тұрмыс жағдайын тексерді. Шарттарға сәйкес болып шығыпты. Көп ұзатпады. Баспана кілтін тарту ете келіпті. Тосын бақыттан Жанардың жүрегі жарылуға шақ. Қарекет қорының еріктілері бұл отбасыны жаңа шаңырақтарына өздері алып барды. Жаңа үйлерін көрсетіп, шашу шашты. Балалар бөлмелерді аралап, қуанып жүр. Өз үйіміз бар деп мәз, ауласы кең, бақшасы, жазғы ас үйі де бар. Қарекет қорына көп рахмет айтқым келеді. Осында өзге үй алып бергеніне қанша жыл, 20 жылдан астам болды, осылай үйсіз, күйсіз жүргенімізге. Кішкентай балдарға үлкен қуаныш болды. Үшінші колледжді бір жыл болды бітіргеніме. Қазір енді жұмысқа шығам десем, шыға алмай отырмын. Біресе көшіп, қонып, солай әрбір жүріп. Енді жұмыс жасап, мамаға. Иә, енді осылай үйлі болдық. Енді жұмыс жасап, әйбетті мамама көмектесем. Көп түкірсе көл деген халықтық нақыл. Ел береке бірлігінің қызығын көрген ана бұл мақалды балаларының санасына сіңіре өсірмек. Кім біледі? Ер жеткенде менің де балаларым біреуге қайырымдылық жасар жағдайда болады дейді. Жолдасым жоқ. Қайтыс болып кеткен жолдасым. Өзім бала күтумен үйдемін. 20 жыл болды осындай баспанаға мен қол жетіп отырмыз. Көптен бері армандап, жылап. Көптен бері шын айтсам, шын менде. Көкейімізде тұрған арман болды осы үйіміз. Бір баспаналы болсам деген. Сіздерге үлкен рахмет. Қарекет қорына, қарекет қорына салымшыларына, бүкіл ұжымдарына. Алғысым шексіз, рахмет сіздерге. Індетке осындай ауруға қарамастан, өзінің бала шағасының аузынан жырып, осындай көмек көрсетірген халқыма рахмет айтамыз. Осындай бір заводтың бір қаңыры қалған жерін панала отырған кезде тұрып, әр қазақ болса да қабырғамыз қайысты енді осыған шын мен. Осы үй бұйырса екен, осыған қалай несесе екен деп талай күшіміз салдық. Енді алан қалауымен осы бір баспанасы бұйырды. Осы баспанасы енді осы Жанар әпкемізге қайырлы болып, үлкен бір әулеттің ортаны болып, осы жалпы Жетісу өңірінде қазақ жерінде кедейшілік болмаса екен, осындай балалар тек жыламаса екен деп. Қарекет қайырымдылық қоры мұнымен шектелмек емес. 1000 теңгеге бір үй бастамасымен әлі де әлжуаз әлеумет мәселесін шешуге үлес қоса бермек.
Осымен олар Алматы облысы бойынша 15 отбасына шаңырақ сыйлап, шаттандырды. Елена Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Кедергілер жойылсын. Талдықорғанда зағип жандардың кедергісі жүріп тұруына толыққанды мүмкіндік жоқ. Қала тұрғыны Бауыржан Өмірәлинов редакцияға хабарласып, өзі секілді көптеген жандарды мазалайтын проблеманы көтерді. Бауыржан Өмірәлинов зағип, бірінші топтағы мүгедек, 5 жыл бұрын жол апатына түскен. Көзтері зақымданып, ыдырай бастапты. Басқа түскен баспақшыл. 3 жылдан бері таяқпен жүріп дағдылана бастаған. Бірақ қалада жанарсыздардың еркін жүріп тұруына қолайлы жағдай жасалмаған. Мәселен, тактильді жолдар. Зағиптарға қала ішіне бағыт-бағдар, нұсқар арнайы төселімдер, заманауи құрылыс талаптарының бірі. Өкінішке қарай, мұндай жерлер қалада арбатта ғана бар. Онда да 200 метрдей ғана. Сапасыз. Уважаемые местное управление, акимат, услышьте нас. Әкімдіктегілер, бізді естіңіздерші. Талдықорған зағиптар үшін де қол жетімді болуы тиіс. Тактильді жолдарды көбейту керек, оған бюджеттен қаржы бөлініп жатыр. Мемлекеттік мекемелерге брайл тақтайшаларда орнатылуы қажет. Талай шетелде болдым, проблема жоқ. Бізде де зағиптарға жағдай жасалуы қажет. Бауыржан қалада зағиптар үшін дыбысты бағдаршамдарда көпте орнатылуы тиіс деп санайды. Онсыз жанарсыздар көліктің астына түсіп кетуі әбден ықтимал. Талдықорғанда мұндай бағдаршам 12 көше қиылысына бар көрінеді. Шындап келгенде облыс орталық үшін ол да аз дейді. Әкімдіктегілерді өтінішіне құлақтандырды. Барлық кемшіліктер жойылады. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жағдай туғызу міндетіміз дейді. Бауыржан секілді кіріптар жандар өтініштерінен өздеріне түртіп алды. Таяу болашақта қаланы дамытуға арналған жобалар аясына енгізілмек. Келешекте жаңағы бұл специальный звуковой сигналды светофорлардың сандарын көбейтеміз бұйырса. Жаңағы содан кейін біздің тактильный дорожки дейді, сол жаңағы біздің Нұрсұлтан Назарбаева көшесінде бар. Ең келешекте жаңағы сол тактильный дорожканың санын жаңа басқа көшелерге де жасаймыз. Мүгедектер ұйымдары бізге ресми хаттарын жолдап, өздерінің предложенияларын айтып, бізге айтса, біз қарастырамыз. Сол жерге мүмкіншілік болса жасап береміз. Елена Серікбайқызы, Дамир Анитов, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қазақстанда кәсіпкерлік үшін электр желілеріне қосылу шарттары жеңілдеді. Мәселен, енді электрлі жабдықтауға арналған техникалық шартты дайындау мерзімі бірден 14 күннен 5 күнге дейін қысқартылды. Бұл 200 киловаттқа дейінгі электр қуатын қолданатындар үшін жеңілдіктің бірі. Сондай-ақ қазір тұтынушы үшін энергия беруші ұйыммен келісім жасаудың қажеті жоқ. Құжатты рәсімдеген жобалық ұйым жауапты. Ал ең бастысы құрылыс жөндеу жұмыстарына рұқсат алудың қажеттілігі де жойылды. Енді сәулет құрылысты бақылау бөліміне электронды түрде жұмыстың басталғаны туралы хабарландырудың өзі жеткілікті. Егер қандай да бір заң бұзушылық электроэнергетика саласында заң бұзушылықтар орын алса, оны біздің Алматы облыстық аумақтық территориалдық департамент атомдық және энергетика қадағалау инспекциясына хабарласуыңыздан сұраймыз. 41 19 18 байланыс телефоны және электрондық адресіміз Алматинск, Нижний пробел, КГН, собачка, mail.ru. Шартаратты шолып өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион 800 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 517 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 900 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Бразилияның оңтүстігінде дүлей дауыл болды. Табиғаттың тосын мінезінен 10 адам қаза тапты. Елдегі Санта-Катарина штатының бірнеше қаласында қатты желмен бірге нөсер жауындау жауған. Табиғат апатынан аймақтағы тұрғын үйлердің шатырлары ұшып, ағаштары құлаған. Синоптиктердің айтуынша жел екпіні сағатына 100 шақырымға дейін жетті. Дауыл Сан-Паулу қаласының тұрғындарын да әбігерге салды. Онда апаттан автокөліктер мен теңіздегі қайықтар аударылып қалған.
Үндістан Қытайдың TikTok, WeChat және тағы 57 мобильді қосымшасын пайдалануға тыйым салды. Билік өкілдерінің пікірінше, бұл қосымшалар елдің егемендігіне қауіп төндіреді. Үндістанның ақпарат және технологиялар министрлігінің хабарлауынша, пайдаланушылардың дерегі ұрланып, шетелдік серверлерге беріледі. Бұғатталған қосымшалардың тізімінде Xiaomi, Weibo, YouCam, Virus, Cleaner-лерінің барлық қосымшалары бар. Ал TikTok үшін Үндістан әлемдегі ең ірі нарықтың бірі. Мамыр айында TikTok, Club Factory және US Browser үшеуін қосқанда Үндістандағы аудиториясы шамамен 500 миллиардқа жеткен болатын. Айта кетейік, қосымшалардың бұғатталуы екі ел шекарасындағы Галван аңғарында Үндістан мен Қытай әскерлерінің қақтығысынан кейін болды. Парижде Nokia қызметкерлері ереуілге шықты. Олар финдік компанияның 1000-нан астам жұмыс орнын қысқарту туралы шешіміне қарсы. Бүгінде Nokia компаниясында 5000-нан астам адам жұмыс істейді. 5G технологиясы қарқынды дамып келе жатқандықтан телекоммуникация алыбының мұндай пайламға келуі қателік дейді шеруге қатысушылар. Наразылық акциясына жалпы 500 қызметкер қатысты. Олардың айтуынша, жұмыстан қысқартылғандардың дені жастар. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ерлік білекте емес, жүректе. Талдықорғанды қарапайым темір шебері Ержан Баяхметов бүгін суға батқандарды құтқарған үшін медальмен марапатталды. Ол қаладағы көлік жөндейтін шеберхананың бірінде жұмысшы. Батылы жігітке марапатын Талдықорған қалалық төтенше жағдайлар басқармасының бастығы Қанат Алтынбеков табыстады. Оқиға 22 наурыз күні болыпты. Жұмыстан қайтып келе жатқан Ержан автокөлік рөліне ие бола алмай суға құлап кеткен адамды көреді. Ойланбастан өзінен секіріпті. Мұздай толқындармен арпалысып жүріп, жапа шегушіні жағаға алып шығады. Тіпті жедел жәрдем келгенше алғашқы көмекте көрсетіп үлгерген. Соның арқасында суға кеткен азамат аман қалды. Бүгін жұмыс орныма келіп, облыстық төтенше жағдай бөлімшесі келіп, мені медальмен марапаттап жатыр. Көпте көп рахмет, ұмытпай, жаңағы бос қалдырмай, марапаттап, құрметтеп жатқанына өте көп рахмет. Мен орында әр азамат осылай істереді деп ойлаймын. Жетісулық бір топ тегеуірінді жас текелінде жаттығып жатыр. Олар грек-рим күресінен облыстық құрама мүшелері. Алда Алматы мен Таразда өтетін халықаралық жарыстар бар. Мақсаттары командалық есепте өзгелерге есе жібермеу, алғашқа үштіктен көріну. Текелінде 20-ға жуық Алматы облысының үздік деген жас балуандары дайындалып жатыр. Оларды елімізге еңбек сіңірген жаттықтырушы Боранбек Қоңыратов баптайды. Білікті маман күніне 3 уақыт, 1,5 сағаттан шәкірттеріне білгенін үйретеді. Алдымен қысқа және ұзақ қашықтыққа жүгіртеді екен. Артынша бұлшық етті күшейтетін бірнеше тәсілдерді орындатады. Талды елді мекенге келген себебім Совет үкіметі кезінде Қазақстан мемлекетінде Пысаев дейтін жаттықтырушы болған. Ол көптеген олимпиада чемпиондарын, әлем чемпиондарын дайындаған кісі болатын. Мысалы айтсақ, Рязанцев, Быков, Назаренко, Шамиль Сериков, Шкемпев, Толуханов деген сияқты мықты палуандарды дайындаған кісі. Сол кісінің методикасымен мен келіп, қазір осы елді мекенде жаттығу жасатып жатқан оқушыларыма. Боранбек Қоңыратовтың шәкірттері қатарында Олжас Сұлтан да бар. Жастар арасында әлем және Азия біріншіліктерінде жүлдегер атанған балуан биыл ересектер тобына өтті. 63 келі салмақ дәрежесінде кілемде өнер көрсетеді. Оның мақсаты күзде Алматыда жоспарланған халықаралық жарыста топ жару. Сонымен қатар келер жылы дүниежүзілік чемпионатқа қатысып, ел намысын абыроймен қорғасам дейді. Маңызды медальдарым ол Қазақстан Республикасының чемпионаттары және әлем чемпионатының қола жүлдегері мен Азия чемпионатының қола жүлдегері. 2015 жылы кадеттер арасында әлем чемпионаты Босния және Герцеговина елінде Сараево қаласында болды. Сол жерде қола жүлдегерге қанағат тұттық. Және 2019 жылы Азия чемпионатына күрестік Таиланд қаласында Чонбурида. Сол жақта қола жүлдегерге қайтадан қола жүлдегер атандық. 2021-ге ауыстырған себебімен үлкен енді біздің сөзбен айтқанда качковый сбор дейді. Ербол Камалиев те болашағынан зор үміт күттіретін балуан. Ол Қазақстан біріншілігінде 3 рет жеңімпаз атанды. Биыл жастар арасында ел чемпионы болуды жоспарлап отыр. Республикалық дода Таразда өтеді деп күтілген. Ербол жаттықтырушысының әрбір нұсқауын қалт жібермей, сауатты орындауға тырысады. Біз үшін Боранбек айдыңқы күрес стилі өзгеше, өзгешелеуді және де бізге деген соны үйретуге тырысып жатыр. Біз оны тез қағып алудамыз. Оқушылар әлем
Алим чемпионата, Азия чемпионата, Азия чемпионат ойындарында жеңімпаз болған, жүлдегерлер болған. Және де қазір бізде соған дайындалудамыз, солардың арттарына еріп. Балуандар карантин ережесінде қатаң сақтайды. Ара қашықтықты 1,5-2 метр қылып ұстайды. 20 спортшы өзара 4 топқа бөлініп жаттығады. Жарқын Ұланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Жүздеріңізбен келер күні қауышамыз. Аман сау болыңыздар.